Армысыздар. Өзін-өзі тану пәні баланың рухани әлемін байытудың бірден бір көзі. Өмірдің басты құндылықтарын жас ұрпақтың санасына жеткізу үшін мұғалімдер тәрбие сағаттарында сан алуан тақырыптарды көтереді. Бүгінгі бағдарлама аясында біз сіздерге Алматыдағы нөмірі 172-ші мектептің 4-ші Б сыныбында өткен өзін-өзі тану сабағын ұсынбақпыз. Бұл жолы оқушылар әрбір дастарханның төрінен орын алатын нанның қадірі жайында әңгімелескен еді. Өзін-өзі тану пәнінің мектепте өтілетін басқа пәндерден бірқатар өзгешеліктер бар. Сабақ барысында мұғалім тақырыпты өткенде әртүрлі іскерлік әдістемелерді қолдана отырып, баланы ынталандыратын атмосфера туғызуға тырысады. Сондықтан бүгінгі дәрісте мұғалім тақырыпқа көшпес бұрын оқушыларға ең алдымен әріптері бар қима қағаздарды таратып, солардың көмегімен топтың атауын құрастыруды тапсырды. Балалар топтың атын жазып болдық қой, иә? Мына топ қандай топ болды? Шубат тобы. Мына топтікі? Бауырсақ тобы, иә? Балалар, бәріміз топқа бөлінді, өзіміздің топтың атын тағамдардың атауымен атап жазып қойдық, иә? Енді осы тағамдардың ішіндегі ең қасиеттісі қай тағамның атауы деп ойлайсыңдар? Ақнұр, айта ғой. Нан қасиетті тағам. Ол бұрыннан бері келе жатыр. Қазақ халқысы тағам дайындар кезде нанды ең бірінші үстелдің үстіне қойған. Қонақ келген кезде ол егер де асығып тұрса, оған нан ауыстырып кетіңіз деп айту керек. Балалар, қазір мен мына жерге сендерге нені лақтырамын, иә, көбекті. Осы жерде қандай сан түседі, яғни сендер сол сұрақ бойынша жауап берсіңдер. Сендерге сипаттау деген түсті, яғни сендер нан туралы қандай деген сұраққа жауап іздеу мақсатында топпен жұмыс жасаймыз. Түсінікті ғой? Сендерге ұқсату, яғни нанды теңейсіңдер. Неге теңейсіңдер? Сендерге балалар салыстыру, яғни нанды салыстырасыңдар. Немен салыстырасыңдар? Яғни топта жұмыс жасаймыз. Сендерге қолдану деген сұрақ, яғни нан сөзін пайдаланып постер құрастырасыңдар. Өмірмен байланыстыра отырып, иә? Дәлелдейсіңдер, талдайсыңдар. Сендерге балалар жақтау, яғни нанның адамның өміріндегі қажеттілігі туралы өмірмен байланыстырып, дәлелдеп, қорытынды жасап, ой-пікірлерімізді ортаға саламыз, иә? Шығармашылық жұмыс өзін-өзі тану сабағының ажырамас бөлігі. Мұндай тапсырмалар әрбір оқушының ой өрісін, дүние танымын кеңейтіп, талдап отырған тақырыптың мәнін терең ашуға септеседі. Ал бүгінгі сабақ барысындағы басты мақсат өсіп келе жатқан ұрпаққа нанның еш нәрсемен тең келмейтінін, оның құнына баға жетпейтінін түсіндіру. Сонымен қатар әр баланың санасына нанның қандай үлкен еңбекпен дастарханға келетінін жеткізе отырып, оларды еңбек адамын құрметтеуге баулу болып табылады. Бізге нанды жақтау туралы тапсырма берді. Біз нанды жақтаймыз. Наннан көптеген тағамдар жасалады. Ол денсаулыққа өте пайдалы болады. Наннан түрлі тағамдар жасалады. Олар өте тәтті болады. Өйткені нанның құрамына дәнді дақылдарды қосып, оны наубайханадан жасайды. Нан біздің ең бірінші байлығымыз. Нан атасы нан деп бекер айтпаған қазақ халқы. Қонақ үйге келгенде ең бірінші нан беріледі. Бізге нанды сипаттау тапсырмасы берілді. Бірінші нанның түрлері болады. Ол бөлке нан, таба нан және қара нан. Тағы басқа түрлері бар. Нанның пайда болуы. Бірінші жерді жыртады. Сосын ол жерге бидайдың тұқымын себеді. Ол өскен соң оны ору арқылы ұн жасайды. Ол ұнды ашытып, нан пісіріледі. Нан ол дәмді, тойымды, пайдалы. Және ол астың атасы, дастарханның сәні. Және ол қасиетті. Адамдарға кеңес, нанмен ойнама, нанды баспа, нанды жерге тастама. Балалар, жақсы нанды керемет жақсы сипаттап бердің. Демек сендердің ойыңша нан қасиетті тағамның бірі. Жақсы, рахмет ойларыңа. Біздің топқа суды теңеу. Біз нанды суға теңедік. Сусыз адам 2-3 күн өмір сүре алады. Су тазалықтың белгісі. Су тіршілік көзі. Ал нансыз адам өмір сүре алмайды. Нанды ауызға салсаң, тез еріп асқазанға барады.
нанды мақтау мен дақтауды берді. Біз нау пицца. Пицца нанның бір түрі. Оған түрлі тағамдар қосылады. Оның біз неден жасалатын білмейміз. Және оның нанына түрлі зиянды заттар қосылуы мүмкін. Сондықтан біз оның орнына таба нанды жеуіміз керек. Таба нанды өзіміз жасаймыз. Және оның құрамында бізге қажетті дәрумендер мен керекті заттар бар. Ал мына ходоктың әні да құрамы таза емес. Оған сосиска деген шұжық қосылады. Бұл шұжықтың құрамына да түрлі керексіз заттар қосылады. Ал мынау қаранан. Қаранан артық салмақтан арылуға көмектеседі. Және пицца мен ходокты көп жесек, бізде артық салмақ қосылады. Балалар, тақтада дәйек сөзге назар аударайық. Нан тамақтың атасы, ынтымақ көптің батасы деп жазылған екен. Ал осы дәйек сөзді барлығымыз бірге хормен оқып жіберейікші. Нан тамақтың атасы, ынтымақ көптің батасы. Жақсы, қалай түсінесіңдер мағынасын? Мен бұл мақалдың мағынасын нан тамақтың ең үлкені, ал ынтымақ көптің ұраны деп түсінемін. Нанның дастарханға келу себебі, өйткені барлығы бірлесіп осы дастарханға алып келеді. Ал наубайханашылар болса, нанды жасап, олар көптің батасын алады. Ақнұр, сен оқулықтағы нан туралы өлеңді бізге нақышына келтіріп, мәнерлеп оқып бере ғой. О, адамдар, айтарым бар. Нанды баспаңдар, онда қол жетпейтін аспан бар. Әлі ешкім жазбаған дастан бар. Өтініп сұраймын, ана бол, дана бол, бала бол. Нанды баспаңдар, ол бектен төгілген мөп-мөлдір зәм-зәм суынан өседі. Нан өмір, нанға пірім деп, нанға жырым деп табынам. Даланың арынан, даланың таңынан, даланың жанынан, даланың қанынан өседі. О, адамдар, кең пейілділер, бір дән жолда жатса, ұлылықпен еңкейіндер. Балалар, осы өліңді Ақнұр бізге мәнерлеп оқып берден, сол өліңнің мазмұны бойынша кім қандай ой айтады? Яғни өлің не туралы айтылған екен? Ал Әлішер айтып бере ғой. Бұл өліңді тыңдай отырып, нанның қасиетін, қадірін ұмытпауымыз керек. Осы өлеңде сол жайды айтылған. Кімдерге қатысты айтылып тұр? Адамдарға. О, адамдар деп? Адамдарға. Барлық адамзатқа. Ол адамзат кімдер? Адамдар. Ол адамзат біз. Біз, иә? Демек, нанды қастерлеуде ешқашан ұмытпауымыз керек екен. Жақсы отырауын. Тағы да осы өлең туралы қандай ой айтуға болады? Кім айтады? Дилер айтағыш? Біз нанды қастерлеуіміз керек. Егер бір нанның қоқымы жерде жатса, біз оны қастерлеп, еңкейіп алуымыз керек. Нан қасиетті тағам десе болады. Қасиетті тағам екен, әр уақытта естен шығармаймыз. Нан болса, ән болады. Ән де болады. Нан бар жерде адамның көңіл күйі де керемет болады, және нан болған кезде тыныштық болады екен. Балалар, бүгін біз сабағымызда нан туралы жан жақты қарастырып, талдап, сөйлеп, дәлелдеп, өмірмен байланыстырып, мысалдар келтіріп айттық, иә? Енді сабағымыздың соңында осы нан туралы бір шумақ өлең айтып жіберейікші, білеміз бе? Yeah. Ал? Нан оқуын шашқанда, жерде жатса басқанда, керіп алып қастерлеп, торғайларға тастанда. Жақсы, балалар, осы өлеңде айтылғандай, біз үлкен болсақ та, кіші болсақ та, үлкен адам, кішкентай бала болу маңызды емес, жерде жатқан қоқымды, бір түйір нанды көрсек теріп алуымыз керек екен, иә? Себебі қасиетті тағам нан, ол дәннен шығады, сондықтан әр уақытта оны қастерлеуді ұмытпауымыз керек екен. Бүгінгі сабақта нан туралы біраз сөз қозғап айттық. Ой пікірлеріңе жақсы, рахмет, сау болыңдар. Қазақ халқы баланы жастайынан нанды баспауға, жерге тастамауға үйреткен. Олай болса, өзін-өзі тану пәні аясында адамгершілік құндылықтарды бойларына сіңіріп, халқымыздың тәлім-тәрбиелік мұрасынан нәр алып отырған мына жеткіншектердің дүниетанымы мен көзқарасы оң боларына сеніміміз мол. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.